Солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын туралы түсірілген сұхбат фильмі прокатта 36 миллион доллар пайда келді. Sony Pictures-тің мәлімдеуінше, картина экрандарға шыққалы, яғни желтоқсанның 25-нен бастап, интернет ресурстар арқылы компанияға 31 миллион доллар табыс түсірді. Ол ақылы түрде 4 миллион 300 рет қаралған екен. Бұдан бөлек Sony бұл лентаны ақша аумағындағы 580 кинотеатрда көрсетіп, тағы 5 миллион доллар тапқан. Әуелде сұхбат елдің 3000-дай кинотеатрында көрсетіледі деп жоспарланған еді. Алайда фильмнің тұсаукесері қарсаңында Sony сайттары кибер шабуылдарға ұшырады. Вашингтон бұл әрекет үшін Пхеньянды айыптады. Дегенмен Солтүстік Корея бұл кінәні мойындамады.